Еліміздің ауыл шаруашылығын дамыту үшін қайта өңдеу кәсіпорындарын көбейту қажет. Өйткені қазір осы саладағы өнімдердің тек 30% қайта өңделеді. Алматыда өткен алқалы жиында сенаторлар осыны айтты. Олардың сөзінше, ауыл шаруашылығы дамыған елдерде қайта өңделетін өнімдердің көлемі 90%-ға дейін жетеді. Сенат депутаттары аграрлық мәселелер, табиғатты пайдалану және ауылдық аумақтарды дамыту комитетінің көшпелі отырысында ғылыми жаңалықтарды коммерцияландыру мәселелерін талқыға салды. Себебі бүгінде өндірісте көбінесе шетелдік технологиялар мен әдістер қолданылады. Ал әр елдің табиғаты әркелкі. Сондықтан өзіміздің ерекшелігімізге сай технология қолданған дұрыс, дейді депутаттар. Аграрлық сектор біздің Қазақстанның машина жасау саласын дамытуға, яғни өндірісін дамытуға мүмкіндік беретін сала. Бізде өзіміздің ауыл шаруашылық техникалары өзімізде шығарылмайды. Ауыл шаруашылық комбайнды өзімізден шығармайды. Біз шетелден аламыз, да? Бірақ өзімізде мына топырақты өңдеуге қатысты түрлі ауыл шаруашылық техникаларын шығаруға болады.